Мұсылман білуі тиіс болған мәселелер. Сұрақ: Раббың кім? Жауап: Алла Тағала. Сұрақ: Пайғамбарың кім? Жауап: Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам. Сұрақ: Кімнің ұрпағысың? Жауап: Адам атаның ұрпағымын. Сұрақ: Кімнің үмбетісің? Жауап: Мұхаммед пайғамбардың саллаллаху алейхи уассалам. Сұрақ: Дінің не? Жауап: Ислам. Сұрақ: Кітабың не? Жауап: Құран Кәрім. Сұрақ: Құбылаң қай жер? Жауап: Қағба, Мекке қаласы.